Қостанайда соңғы күндері қант 1,3, ал құс еті 3%-ға қымбаттаған. Жергілікті билік өкілдері мұның теңге бағамының өзгеруіне қатысы жоқ, нарықтағы қалыпты жағдай деп отыр. Облыста бағаны бақылап отыратын жедел жұмыс тобы істейді. Олар күніне 2 рет көпшілік жиі тұтынатын тауар түрлерінің саудасына сараптама жасайды. Бүгінге дейін облыс аумағында бағаны негізсіз көтеру фактісі тіркелмеген. Аймақта азық құнын қымбаттатпау үшін тұрақтандыру қоры толықтырылып, апта сайын жәрмеңке ұйымдастырылады. Соңғы кездері көкөніс өнімдерінің бағасы төмендегені байқалады. Бұл күзгі жиын-терінге байланысты қалыптасып отырған жағдай. Жалпылай алғанда облыстағы баға тұрақты. Бүгінде тауар құнының негізсіз көтерілуіне жол бермеу басты назардағы мәселе.